Так, келесі распаковка. Менде мен өзім енді театр саласында, өнер саласында жүргеннен кейін өзімнің оқушыларым бар. Мен актерское мастерстводан сабақ беретін болғандықтан, өзімнің оқушыларыма арнап мынадай заттарға заказ бердім. Енді өзімнің сабағыма арналған заттар. Бұны енді жаңағы мұғалімдер көріп отырса, бұл распаковканы мен арқылы алдыртсаңыздар болады. Студент, сабақ беретін адамдар болса, қазір енді жаңа жыл келе жатыр, мұғалімдерге алтын сырға, мынау қуыршақ театры деген бар, сол жаққа арналған, біздің спектаклімізге арналған персонаждар. «Анасын іздеген мамонт» деген спектакль қоймақшымын. Соған мынау анасы мамонтымыз, үлкен мамонт. Так, мынау қонжығымыз біздің және де мынау кішкентай пілдің баласы. Осындай распаковка. Заказ бергілеріңіз келсе, маған жазсаңыздар болады. Пиндуодуо сайтын оқу үшін де маған жазсаңыздар болады.